Амансыздар ма, оқырмандар? Арнама қош келдіңіздер. Мені әрқашан қолдап, лайк басып, тіркеліп жатқан әрбір жанға алғысым шексіз. Әр істеріңізге береке берсін, жақсы күндеріңіз көп болсын. Баршаңызға рахмет. Қазақ әйелі аз ғана жәрдем бергеніңді ұмытпайды, тезірек еселеп қайтаруға тырысады. Тілің таза болу үшін жүрегің таза болсын, себебі сөз жүректен шығады. Ең қорқынышты жалғыздық сені түсінбейтіндердің ортасында қалу. Сенен жерімейтіндей жақын бол, не ұмыта алмастай алыс бол. Бір айналдырғанды шыр айналдыратын әдеті. Бәле-жала ізіңнен қалмай қойғанда жасыма, берілме. Жеңілсең жағдай тұтасымен өзгеріп кетеді. Сынауға құмар бүгін кім көрінген, әйтеуір кінә тауып бір жеріңнен. Бірақ та біліп қой, ей, кім көрінген, ақиқатты айтсын деп тіл берілген. Өлшеп берген өмірді сүруден еш шаршама, құлазыған көңілден, көзіңнен жас тамса да, күліп қара өмірге, күлімдеуден шаршама, күліп өмір сүре бер, аяғыңнан шалса да. Барлығының көңілінен шыға алмассың, мың рет дұрыс істесең де, бір қатеңді сөз қылады адамдар. Қырағының өзі де, көзі де батыр. Біреудің ескі қатесін жария етіп қайтесің, сүрінгенге күлме өмірде, өзіңде кешікпей жетесің. Біреуді сырттан өсектеме, біреудің дүниесін есептеме, түкке де жоқ пайдасыз, керексіз сөзді өсиеттеме. Кейде жүрегіміз айтқысы келген нәрсені тіліміз дұрыс жеткізе алмай қалады. Пікір қайшылығына қарамастан басқа адамды сыйлай алсаңыз, бұл сіздің адам болғандығыңыз. Ескекті қолдана алмасаңыз, қайықты ауыстырудың қажеті жоқ. Өзгергің келсе, батыл бол. Мүмкін емес істерді жасағың келсе, төзімді бол. Қай кезде батыл, қай кезде төзімді болу керектігін білгің келсе, ақылды бол. Мейірім, ынсап, әділет, адал еңбек, таза жүрек, тату дос өмірінде өкіндірмес қасиеттер осылар. Сенің танымалдылығың сенің мықтылығыңды білдірмейді, сенің белгісіздігің сенің әлсіздігіңді білдірмейді. Ашу бар жерде ақыл тұрмайды. Ашу деген ағын су, алдын ашсаң арқырар, ақыл деген дария, алдын тоссаң тоқырар. Кісі бірге туыспау керек, туысқан соң сөз қуыспау керек. Сөз қуған пәлеге жолығады, жол қуған олжаға жолығады. Қыздың намысын ер азамат қорғауы парыз. Ананы ардақтаған, қызды қадірлеген еркек заты ғана азамат атына лайық. Әйтпесе, шалбарды кім кимейді дейсің? Жылан да ара да гүлдің нәрін сорады, бірақ біреуі бал, біреуі у жасайды. Көп біл, аз сөйле. Тоқ адамды ұйқы басады, аш адамнан ұйқы қашады. Аз ас, көп ниет. Өзгені айыптағаныңдай, өзіңді айыпта, өзіңді кешіргеніңдей, басқаларды кешір. Ар ұяттың есігін күзеткендер, бір-біріңе көңілді мұз етпеңдер. Жақсы адам, ол қатесіз адам емес, өз қатесін түсініп, түзеткендер. Ерегеспен шығатын есі үнемі, кекшіл адам сауаптан кешігеді. Кешіріңдер адамдар бір-біріңді, кешіргенді Құдай да кешіреді.